Дәл осылай қызыл қоңыр түске енген кезде ала бересіздер, арасы да толық піседі. Дыбысын естісеңіздер, қышырлап әдемі болып піседі. Дәмі де керемет болады. Соуспен қоссаңыздар, үйлесіп тұрады дәмі. Арасы да толық піскен, видеода көрсеңіздер болады. Видео сіздерге пайдалы болды деген сенімдемін. Каналға тіркеліп, лайк басып, қоңырауша белгісін басып, қолдап кетіңіздер және де өз достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Менің қызым мен балама қатты ұнады. Сіздер де балаларыңызға жасап берсеңіздер болады. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға алғысым шексіз. Сау болыңыздар.